Менің атым жөнім Бекболат Рамазанович. Мен Ақсай қаласының тұрғынымын. Орал қаласынан бір бөлмелі үй алдық. Бір бөлмелі жерді алуға маған себепкер болған жаңағы біздің Ақсай қаласының тұрғыны, консультант Жұмышева Нұргүл Сатыбалдиевна деген Отбасы банк консультанты. Сол кісі маған айтып, екеуміз ақылдасып, бүкіл мәселені шешіп, өте оңай, күшті қылып бәрін түсіндіріп берді. Менде депозитте ақша болған да жоқ, біз ойлаған да жоқпыз олай болады екен. Біз пенсионный фонд дейді ғой, зейнетақы қоры, содан 1% алып, сол банкке келіп, Нұргүл Сатыбалдиевна бәрін түсіндірді. Өте қуаныштымын. Бүкіл Отбасы банкіне, басшысына, бүкіл қыздарға көп көп рахметімді айтамын.